телефонға телмірген ұрпақтан қауіп көп. Мұнда әдеттен қайтсек құтыламыз. Мамандар жеткіншектің шамадан тыс уақытын ғаламтор желісінде өткізуінің кесірі орасан зор екенін ескертеді. Сондықтан ата-аналар балаларына көбірек көңіл бөліп, телефонға тәуелділіктің алдын алу керек дейді психологтар. Тақырыпты тілші тарқатады. 3 жасар бүлдіршіннің смартфон мен планшетті ерме кету енді ешкімді де таң қалдырмайды. Ата-ана үшін баланы алдандырудың амалы. Өкініштісі сол, оның салдары жайлы ешкім ойланып жатпайды. Балалар ата-ана назарынан тыс қалады. Әке шешесімен ойнап, олардың көңілін өзіне аудару. Баланың әдеті емес пе? Ал олар бір сәтке демалып алу үшін планшетті ұстатып қояды. Бұл үрдіс үнемі қайталана берсе, бала ата-анасынан алыстап, тек телефонға өстенеді. Жас өспірім болса, телефонды тіпті жан серік ретінде көретін болады. Ана көрген тон пішер, әке көрген оқ жонар демекші, ата-ана қашанда бала үшін үлгі. Егер әке шешесі көзін телефоннан алмайтын болса, балаларда соны қайталайтыны мәлім. Әсіресе әлеуметтік желілер мен мессенджерлер телефонға тәуелді етуде. Мұндай жағдай баланың мінез құлқына теріс әсерін тигізіп, отбасында жанжал туғызуда ғажап емес, дейді психолог мамандар. Әлеуметтік желіні бей-берекет қолдану бүгінгі күннің үлкен мәселесіне айналды. Жасы да, жасамысы да осыған тәуелді болып барады. Отбасы мүшелерінің өзара шешілмеген мәселелерінің соңы кикілжіңге ұласуы мүмкін. Тіпті кей жағдайда ажырасып жататындар бар. Әзербайжанның мемлекеттік органдары бұл мәселеден хабардар. Осындай жағдайлардың алдын алу мақсатында арнайы жобаларды қолға алған. Дәулет комитеті тарапынан бірнеше лайхалар басталыпты. Отбасылық тепхана жобасын жүзеге асыруға кірістік. Осылайша ата-аналар мен балалардың өзара тілдесіп, әңгіме дүкен құруына сеп болсақ дейміз. Балалардың көбісі қазір ғаламторға байланғанын ескерсек, ата-аналар үшін жеткіншектердің іс-әрекетін бақылауға арналған бағдарлама әзірледік. Баламен бірге кітап оқу, танымдық ойындар ойнау, жалпы жеткіншектерге көбірек көңіл бөлу және ең бастысы гаджеттерді қолдануды мүмкіндігінше шектеу. Отбасылық құндылықтарды сақтау үшін психолог мамандардың ата-аналарға берер кеңесі осындай. Арайлым Жақсылық қызы, Шафа Галиев, Айгюн Хасан, Хабар 24, Әзербайжан.